Деректі және дерексіз зат есімдер. Зат есімдер деректі және дерексіз зат есімдер болып бөлінеді. Деректі зат есімдер деп көзбен көріп, қолмен ұстап тануға болатын заттарды білдіретін сөздерді айтамыз. Мысалы, су, адам, шөп, парта, қалам. Дерексіз зат есімдер деп ойлау қабілеті арқылы танылатын. Көзбен көріп қолға ұстап тануға болмайтын сөздерді айтамыз. Мысалы, ақыл, ой, сана, жақсылық, арман.